Тараз төрінде облыс әкімінің кубогы үшін жайдарманшылар арасында әзіл сықақтан республикалық аламан өтті. Жайдарманда тараздық 5 команда мен Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген 5 команда өзара бақ сынады. Әзілкештердің сайысын арна тілшілері де тамашалап қайтты. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы аясында Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаевтың бастамасымен Жайдарман кубогы ойнатылды. Қазақстанның түрлі аймағынан келген қатысушы командалар мен Жамбылдық еркін құрамдағы ойыншылар бас қосып, әзіл-сықақ бойынша еркін тақырыпта сайысқа түсті. Лиганың 10 командасы Жамбыл облысының әкімінің кубогын сарапқа салды. Концерт залы Жайдарман сүйер қауымға лық толды. Рудный командасы Қостанай облысынан келіп отыр. Қызылорда облысының құрамасы Байқоңыр қаласы атынан келіп отыр. Арнай әділет үшін деген команда бар. Мүлде басқа стильде. Бұл Алматы қаласынан келіп отыр. Эверест деген команда бар. Түркістаннан келіп отыр. Сонымен қатар соңғы чемпионымыз Шымкент қаласынан Миллион деген команда келіп отыр. Бұл команда әлеуметтік желіде өте танымал топтардың бірі. Сондықтан да бесеуі бес түрлі бағытта сол жамбылдық көрерменнің көңіліне шығатын топтарда келіп отырмыз. Бақ сынасуға келген әрбір команданың елге айтары да, көрсетері де көп болды. Баласағұн орталық концерт залында өткен ойындар көрермендерді күлкіге тойдырып, салмақты әзілдермен қалың ойға шомдырды. Ойында әдеттегіде есенелеукен ашып, жайдарманшылар қағытпа әзілдермен өнерлерін ортаға салды. Талапты да тапқыр өнерпаздар үздік екендіктерін тағы бір мәрте дәлелдеді. Мәселен, Миллион құрамасы осы сайысқа ерекше дайындықпен келіпті. Тараз қаласының командалары Қазақстандағы республикалық командаларға қарсы ойнайды бүгін. Қазір дәл қазір қызықты тартысты ойын болып жатыр. Біз Таразға миллион теңге үшін емес, осы жақтан халқын сағынып келді. Өйткені 2016 жылы біз ең алғаш рет осында Әулиеата орталық лигасында ойнағанбыз және ең алғаш рет республикалық лигадан осы жерде чемпион болғанбыз. Сондықтан қазақ қай жердің суын ішсең, сол жердің жырын жырла дейді. Осы жердің суын ішіп, осы жердің батасын алып, қошеметіне бөленіп кеткеннен кейін халқын сағынып қайта келіп отырған миллион командасы алдарыңызда. Қоржындарына үздік әзілдерді жиып келген жайдарманшылардың көтерген тақырып ауқымы кең. Айтқан сындары орынды болды. Миллион, арнайы әділет үшін мәдениет жігіттері, Эверест және өзге де командалар өнер көрсетті. Қазақстан құрамасы жеңіске жетіп, 1 миллион теңге қаражат пен облыс әкімінің кубогына ие болды. Айта кетсек, жайдарман ойыны карантиндік талаптарға сай өту үшін 50-ге тарта ерікті жұмылдырылған. Олар жалған билеттердің болмауын қадағалап, карантиндік талаптарды бақылады. Айгүл Пралиева, Ахтамберді Абытаев, Ернар Сатыбалды, 7-7 News.